14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Атадан балаға мирас. Атадан аманат дейтін тіркес кейінгі ұрпағы жоғалтпауға тиісті жәдігермен өлшенбейме. Ал бұл аспап ғасырлардың үніне көшпенділердің күніне айнала білді. Қос шектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кең бұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Біздің кім екенімізді түбіріміздің қайдан бастау алатынын ұмыттырмай келе жатқан аспап бұл. Әр қазақтың төрінде ілулі тұруы тиіс домбыраға деген сұраныс бұл күнде өте үлкен. Ассалаумағалейкум көрермен, бұл қазаққа керек жүзге асып, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін музыкалық инструменттер және ұлттық аспаптар саудасы жайында айтатын боламыз. Қазір кәсіп көп. Пайдалысымен бәрінің айналысқысы келеді. Бірақ өзгеше ойлайтындар да бар. Олар ұлттың тілегімен, ұлттың жүрегімен бірге тамыр қағысын аңдай білетіндер. Нағыз қазақтың нені қалайтынын зерттеп үйренгендер. Соның бірі Самат. Мен негізі бизнеске, осы кәсіпке кішкентай кезімнен қызығамын. Бірақ үйдегілерімнің қалауымен, сол мектеп жүрісте мұғалімдердің ықпалымен мен медицинаны таңдауға жаңағыдай сондай шешім қабылдадым. ОБТ-да балым жетіспеді. Мен түсе алмағаннан кейін өзім мақсат қойғанмын. Бәрін шешіп, осы бизнес саласына арнайы тренингтерге қатысып, бизнес саласына бет бұрдым. Біздің әр бағдарламамызға арқау болатын жас кәсіпкерлердің көбі өз кәсібін нөлден бастаған. Жақсы жарнаманың арқасында жағдайын түзеген. Жалпы бұл заманның бизнесі жарнамаң жарқырап тұрмаса бекер. Айтпақшы, Самат сияқты ұлттық аспаптарды саудалайтын кәсіпкер болғыңыз келсе, біздің бағдарламаны бағып отырыңыз. Партнерім осындай ұсынысты сап, бірігіп жұмыс жасап деген осы дүкенде дамытып, себебі біздің енді аз көпті қосып отқан үлесіміз бар, жалпы осы қазақ ұлтының ұлттық өнімдерін шетелге шығарып, шетелге танытып дегенде. Өзіміздің кішкене болса да осы қазақ ұлтына қосқан үлесімізді білеміз. Осыдан біраз жыл бұрын көшеде жарнама қағазын тарату сауданы жарнамалаудың ең мықты түрі болған. Бірақ бүгінгі күні бұл жарнаманың ескіргеніне куә болған жайымыз бар. Себебі сіз таратқан қағаз жарнаманы алған адам өз жұмысымен бара жатыр. Ол оған қарай ма жоқ па, тағы да сұрақ белгі. Сондықтан әлеуметтік желідегі жарнама маңызды. Ғаламдық желіде отырған адам бос уақыт тапқан адам, демек демалып отыр. Пайдасын өлшей беріңіз. Қазіргі белсенді әлеуметтік желілер бар елімізде. Сол әлеуметтік желілерден YouTube канал болсын, ВКонтакте, Instagram болсын, Facebook болсын, Instagram болсын, барлығынан әлеуметтік желілер парақша ашып, өзіңіздің яғни сауатты түрде өнімдеріңіз суретін салып, сипаттамасын беріп, жүргізе бастасаңыз болады. Тренингтерде үйретеді, жалпы қалай жарнамалау керек екен, қалай дұрыс, қалай ашығымен соларды пайдалана отырып жарнамаласаңыздар, ол жалпы сол 10 есе, 15 есе қайтып келеді салған ақшаңыз. Самат, бизнес деген үлкен әлем үшін әлі бала көрінуі мүмкін. Бірақ салған инвестицияның қайтымы мен жарнамаға жұмсалған қаржының ақталымын сараптайтын ROI сияқты ірі бағдарламаның өзін бағдарлай білетіндер де осы жастар. Ешқандай проблемасыз дамыт жүйерге болады. Тек қана сапаңызға, өзіңіздің өніміңіздің сапасына жаңағы кепіл болсаңыз, сенімді болсаңыз, кез келген заттан, кез келген өзіңіздің өніміңізден тапсыруға болады. Бүкіл ел білетін барахолканы бір қыдырып өтсеңіз, біраз жерден саудаға қойылған домбыра байқар едіңіз. Бағасы да бар ниетіңізді аударып тастайды. Жылтыраған жап жаңа дүниені 10,000 теңгеге оңай сатып аласыз. Өкініштісі, дәл осы сәтте сапа туралы ойланбаймыз. Мысалға домбыралар алайық, бізде мысалы осы сапалсыз дүкенде домбыралардың сапасы бірнеше сегментке бөлінеді, яғни күй домбырасы болады, дәстүрлі әнге арналған, оркестрге арналған деген секілді. Мысалы концерттік домбыралар бізде 150 теңгеден жоғары болады. 250 қалайсыз, тапсырысқа қарай әрі қарай жоғарылап кете береді. Арзан қолжетімді домбыралар жалпы осы 40-50 теңгеден басталады. Біздің сайтымызда 3 сегментке бөлгенбіз. Классика, яғни ең төмен бағадағы,
сапалы және ең төмен бағадағы домбыралар, одан кейін классика профессионал және профессионал түрде. Яғни бұл жерде айырмашылығы профессионалдар, яғни 200 мың теңгеден жоғары. Домбыраны 30-дан астам ағаш түрінен жасауға болады екен. Ал ішіндегі ең қымбаты Африкада өсетін қара ағаштан жасалғаны. Себебі бұл ағаш өзінің беріктігімен және төзімділігімен әйгілі. Қысқасы бұл жерде барлығы заңды өлшемдерге сыйып тұруы керек. Тиегі құлағының өлшемінен кеткен кішкентай ғана қателік сатып алушыны ойландырып тастауы бек мүмкін. Сондықтан сапалы домбыра жасаушылар үшін қателесуге болмайды. Содан кейін әрине пішіні мен келбеті үйлесіп, сұлулығы көз сүйсінтіп тұруы керек. Ағаш сапасына, яғни ағаш бағасына да байланысты. Дауыс бірдей болғанмен, яғни дизайн дейміз ғой. Мысалы, қайын ағаш болса, және қайын ағаш болады, және күлен ағаш болады деген секілді. Мысалы, біреуі Ресейден алып келінеді, біреуі өзіміздің елімізде жасалған. Бірақ бұл жерде ең бірінші рөлдейтін әрине дыбысына да байланысты. Сонымен Самат сияқты жақсы сауда үйінен орын жалдауға орта есеппен 80 мың теңгенің шығын болады. Әлеуметтік желідегі жарнамаға 50 мың теңге жұмсадыңыз дейік. Әлеуметтік төлемдерді ұсақ шығындарды қосқанда 150 мың теңге шығын шығады дейік. Ал шығынның еселеп қайтатынын айына 600 мың теңге табыс табатын кәсіпкер жақсы біледі. Кез келген жағдай біріктілік қажет. Мен домбыраны сатсам, немесе жетігенді сатсам, немесе басқа аспап сатсам, мен түгелдей оны клиент үшін құрылымын барлығын түсініп бере алуым керек. Және ол кісіге мен кеңес бере алуым керек. Осындай сізге бастап жүрсеңіз, осындай ыңғайлы, осындай домбыра деген секілді. Бұл адамда сату өнер деген қабілет болады. Яғни өзіңіз сату өнеріңізге байланысты. Баға немесе басқа нәрсені айтпас бұрын қажеттілігін анықтап алу керек. Ашық сұрақтар деген болады, жабық сұрақтар деген болады. Яғни клиентті сөйлете білу керек. Клиент сөйлетіп, қажеттілігін анықтап алып, содан кейін бағаны айту керек. Бағаны айтудың да өзінің жолдары бар. Шеберлер сапалы домбыраны жасап шығарады. Самат оны саудаға шығарып сатады. Тапқан табыс бөлінеді. Жалпы бизнестің осы қызмет көрсету түрі біздің елде жылдам қарқынмен дамып келе жатқанын ескерсек, бұл да өте табысы мол кәсіп. Сапалы домбыраның нарықта 100 мың теңгеден төмен тұрмайтынын да білесіз. Қазір елімізде бұрынға қарағанда дарынды мастерлер, яғни өте жақсы дарынды мастерлер көп. Бірақ оларда сапалы дүние, сапалы өнім бар, бірақ оны халыққа жеткізе алмайды. Ал халық не істейді, сапалы өнімді іздейді, бірақ таба алмайды. Баласын домбыра алып бергісі келіп, сыйлық іздеген адамдар, домбыра тарту еткісі келген адамдар қайда барады? Әрине базарға барады. Жас кәсіпкер домбырамен қатар жетігенді де саудалайды. Оған да қызығатындар көп екен. Көршілес елдермен түрік әлемінің үрмелі және ұрмалы аспаптары да тұр. Олардың да өтімі жақсы. Тұрақты қалыптасқан клиенттік базасы бар. Сапа көтерілген сайын қалталы жандардың тапсырысы да көбейеді дейді ол. Бизнестің алғышарты осы. Мысалы, жеткізілуі алыс қалалар бар, пойызбен 3 күн 4 күн. Біз осындай күнде заказ берсеңіз, біз сізге бір күнде, яғни жарты күн жеткізіп береміз. Қалай? Самолет арқылы. Мысалы, Атырауға 2 сағатта барады деген секілді. Яғни клиентіңіздің проблемасын шешсеңіз, сізде әрі қарай жұмыс өнімділігі арта бастайды. Өзім сияқты жас буындарға, бауырларыма айтамын. Мұқағали ағамыздың сөзі бар ғой. Бықсып жанған қоламта емес, артымызда шоқ қалсын дейді ғой. Яғни лап-лап етіп, басында көбісі бастайды да, соңына қарай жетпей қалады. Яғни табандылық жетіспейді. Тез жаңағыдай райынан қайтып қалады. Сондай уақытта не айтарым? Мойымау керек, яғни мысалы бір істі бастадыңыз, сондай қиын сәттерде сіз осы проблемадан өткенде, шешкенде елестету керек, қандай жетістікке қол жеткізетініңізді. Ең жолы осы. Ақыл жастан дейтін ақылды сөз бар қазақта. 21-ші ғасыр қиындықтың өзінен оңай қисын табатын Самат сияқты жастардың ғана арқасынан қағады. Ал өмірде үздік болу үшін кәсіп игерсең жеткілікті. Қай елдің болсын, халқына өте жақын, халқы жүрегімен қабылдайтын затын саудаласаң, ешқашан да ұтылмайсың. Домбыраның да жақсы саудаланып жатқаны соның айғағы. Демек бұл өте табысты кәсіп. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.